Карантин уағында Бишкектегі кафе жана ресторандардың іштө тартиптері қандай болушы керек? Бұл сұрауға жауапты бір-біріне оқшауыған екі документтен тапса болады. Біріншісі Бишкек мэриясынан ішканаларға іштөгі рұқсат беру бұйрығы. Бұйрықта орындықтардың саны 50-ден ашпаған ішканалардың іштөсіне рұқсат деп жазылған. Қардарлардың жана столдордың аралығы 1,5 метрден аз болбошы керек. Сода борборлорындағы фудкорлордың іштөсіне рұқсат берілген емес. Мэрияның ұшыл еле документінде үйбілелік кешелерде Құран оқыту сияқты іс-шараларын өткеруге тыю салынады. Ережелер атқарылбаса қандай жаза қаралған? Егер кафе же ресторан аралық талаптарын сақтабай, 50-ден ашық адамды қаул алып, іс-шара өткөрсө бузуулар кодексінен 293-чү беренесінің негізінде жоопко тартылат. Ага алайык айыппул 3000 сом жана 13000 сом. Айыпты санэпистанция жана муниципалдык администрациянын кызматкерлери салышат. Тамактануучу жайлар мындан сырткары өкмөттүн коронавирустун жайылуу коркунучун алдын алуу жөнүндөгү чаралар жөнүндө токтомундагы аткарышы керек. Анда мектеп, жогорку окуу жай, курулуш объектилери, сулуулук салондор, алган эмес мончолор үчүн өзүнчө талаптар жазылган. Ал жакта ар бир кафенин кире беришинде фильтрациялык зона болушу зарыл. Бардык кардарлардын дене табы текшерилип, антисептиктер менен колдорун тазалашы керек. Кызматкерлердин анкеталары түзүлүп, ден соолуктары жөнүндө маалымат болушу керек. Бардык кызматкерлерге санитардык нормаларды сактоо боюнча инструктаж өтүлүп турушу керек. Дезинфекциялық қаражаттар менен ішкананың ішін бат-баттан тазалап тұру талаудағы бар. Санитайзер жана қорғонучу қаражаттар менен қамсыздап да тұру керек. Егер бұл талаптар атқарылбаса, бұзулар кодексінің 153 статьясы менен айыппұл салу қаралған 1000 же 5000 сом. Ошондой эле өкмөт имараттын ішін желдетіп тұруыны талап қылат. Желдеткіч системасы болушы керек, же болбосо күнүнө 15 мүнөттөн 4-5 жолу бөлмөнү желдетүү керек. Егер бұл талап атқарылмаса, кафе же ресторанға 13000 сом айып салынады. Акыркы талап бұл бетқап кию. Тамақтанучу жайдың қызматкерлері бетқапчан болуусу зарыл. Акардарлар тағынбай эле коет окшойт. Болбосо кантип маска менен тамақ жемек элек.